Өңірде белгілі тұқымдас балықтарды қолдан өсіру жұмыстары қарқында. Мамандар 2030 жылға дейін мұндай су маржандарының санын 270 мың тоннаға дейін жеткізуді көздеп отыр. Ол межеге жету үшін кооперативтер санын көбейтіп, салаға бөлінетін субсидияны арттырған. Десе де, Жайық өзенінің тартылуы су маржандарының көбеюіне кері әсерін тигізді. Мәселе жуық арада шешілмесе, жағдай ушыққа отыр. Толығырақ бейнематериалда. Жайық Каспий бассейні су айдындарында балық саны жылдан жылға азайып келеді. Оған экологияның ластануы мен табиғат құбылысы бірден бір себеп. Әсіресе өзен су азайуы су маржандарының жойылуын одан бетер тездетті. Бекіре тұқымдас балықтарды айтпағанда қара балықты көру арман. Балық шаруашылығы комитеті күрделі мәселені шешуге тырысуда. Сол үшін аймақта жылда бекіре балық акциясы өтеді. Ең бірінші осы бекіре тұқымдас балықтарды уылдырық шашу жерлеріне кедергісіз жеткізу негізгі мақсат. Енді браконьерліктің алдын алу, осы сәуір мамыр айларында екі айдың ішінде осы бекіре тұқымдас балықтардың өзі уылдырық шашу жерлеріне бару кезінде оларға тиімді жағдай жасау, және де осы уылдырық шашу жерлеріне кедергісіз жеткізу. Өңірде балық аулау және оны өңдеумен айналысатын өндірістік кәсіпорындар мен бекіре балық өсіру зауыттарының саны артуда. Балықшылар мұз ерісімен арнайы белгіленген тартымдардан су маржандарын аулауды бастаған. Олар бекіре тұқымдастарды ғана аулап, қалғанын қайта жібереді. Аушылардың айтуынша, балық жылдан жылға азайып келеді. Мына Асетрой зауытының несіне заказға балық аулап отырмыз. Абылай. Қызыл балық шығып отса, аналығын тапсырамыз, осы неге апарып қарап алғын, суға жіберіп отыр. Бүгін суға жіберетін күн. Қазір дейтін жоқ, су жоқ, судың жоқтығының кесірі сол балықта азайып, көз азайып бара жатыр. Ауланған балықтар жергілікті зауыттарға жөнелтіледі. Мұнда тазартылып кептіріледі. Осыдан соң жоғары температурадағы тоңазытқыштарда сақталып, кейін алыс жақын шетелдерге экспортталады. Я экспортқа енді Грузияға, жаңа сосын Әзірбайжанға, Россияға экспорттап отырмыз. 2000 тонна балық жылына аулаймыз. Соның жартысын мысалға 1000 тоннасын экспорттаймыз да, қалған 1000 тоннасын мына ішкі өзіміздің облыстарға жібереміз. Облыста балық саласын дамытып, шаруашылыққа айналдырған мекемелер де бар. Олар су маржандарынан әртүрлі өнім жасап, халыққа ұсынады. Басты ерекшелігі табиғи тазалығында. Өндіруші мекеме мамандарының сөзінше, тауарларға сұраныс жоғары. Бұдан бөлек бекіре балық өсіру зауыттарының жұмысы да қарқынды. Қазір өңірде осындай екі зауыт бар. Оның бірінде бекіренің 4 түрінен 25 мың данасы өсіріледі. Арнайы тоғанда өскен балықтың табиғи өскеннен ешқандай айырмасы жоқ. Уылдырығының дәмі де ұқсас болу үшін арнайы технология ойластырылған. Бізде мына бассейндерде және тоғандарда өсірілген балықтардың табиғи балықтармен арасында кішкене азғантай айырмашылық болуы мүмкін, бірақ біздер көбіне сол айырмашылықты жою үшін өзіміздің бір кәсіби әртүрлі нелеріміз бар, жұмыстарымыз бар жасайтын. Мысалы, біз балықтармен жұмыс жасар алдында оларды 2 ай 3 айға дейін салқын суда ұстаймыз. Сол кезде салқын суда балықтың жеген жемінің дәмдері бәрі кетуі керек, тазарып. Содан кейін ол балықтарды уылдырығын алғаннан кейін, тұздап шығарғаннан кейін көптеген адамдар оны табиғи балықтардың екеуін айыра алмай қалуы мүмкін. Мамандардың сөзінше, балыққа беретін арнайы жем мен құрылғы және басқа да бағыттарға субсидия бөлінеді. Осылайша жойылып бара жатқан су маржандарын қолдан өсіріп, көбейтуге қызығушылық танытатын шаруашылықтар сан артады. Соның нәтижесінде мамандар 2030 жылға дейін 270 мың тонна балық аламыз деп жоспарлауда. Жайық Каспий бассейн су айдындарына келетін болсақ, Маңғыстау облысы бойынша 100 мың тонна балық өсіру жоспарлануда, Атырау облысы бойынша 15 мың тонна, және де Батыс Қазақстан облысы бойынша 10 мың тонна жасанды балық өсіру жоспарланып отыр. Бұдан бөлек өңірде құрма аулардың көзін үлкейту бойынша балықшылардан өтініш түскен. Себебі тар көзді торларға балық түспейді. Қазір мамандар осы шағым бойынша тексеріс өткізбек. Егер балық аулаумен айналысатындардың сөзі расталса, шаруашылыққа қатысты заңнамаларға өзгерістер енгізілетін болады. Ахан Иғлам, Артур Батпанов, жаңалық қызметі.